Таразда 7-20-25 бағдарламасына қатысушыларына арнайы қолдау көрсететін орталықтандырылған кеңсе ашылды. Онда тұрғындардың мемлекеттік бағдарламаға қатысты толығы ақпарат алуларына жағдай жасалған. Мәселен, орталыққа келген азамат құжаттарды рәсімдеуде неден бастайтындығын, алатын пәтердің мекен жайы мен бағасы, бөлмесі тіпті шаршы метріне дейін мәлімет ала алады. Сонымен қатар барлық екінші деңгейлі банк өкілдері осы жерге шоғырланған. Айта кетейік, өңірде 7-20-25 бағдарламасы арқылы 800-дей пәтер қолданысқа берілуге дайын. Ал бағдарламаға қатысуға өтініш бергендердің саны 300 адамға жетті. Бүгін күннің өзінде 42 адам өздері пәтерлерін осы кеңсе арқылы таңдап, қағаздарын алып кетті. Бұның кеңсенің ашылу ең басты мақсаты облыс тұрғындарына осы біздің 7-20-25 бағдарламасының жаңа шарттарын, жаңа жеңілдіктерін анық мәліметтерді беру.